Арнамызға жаңадан қосылған барша көрермендерімізге таң нұрлы болсын дейміз. Дәл қазір осы студиямызға жайғасқан қонақжай мейманымызбен таныс болыңыздар. Ақтөбе облысы төтенше жағдайлар департаментінің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мемлекеттік мекемесінің аға инспекторы Ақтілеуова Ақтолқын Қоңыратбай. Ал Ақтолқын ханым, қош келдіңіз, қайырлы таң. Қалай жеттіңіз? Таңғы көңілге қалай? Жақсы, өте келеді. Тамаша күніңізге сәттілік тілейміз. Енді бірден сауалымыздан бастайық. Жалпы қазіргі таңда сіздің қызмет атқарып отырған ведомствоңызға жұмысқа қабылданатын қызметкер туралы айтсақ, қызметке кандидаттарды іріктеу қалай жүргізіледі? Өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметі мемлекеттік мекемесіне қазіргі таңда кандидаттарды жұмысқа қабылдау болып жатыр. Яғни Қазақстан Республикасының азаматтығы бар, жасы 18-ден асқан, 35 жастан аспайтын азаматтарды жұмысқа қабылдау жүруде. Талап қандай? Яғни талап әскери міндетті кандидат болуы тиіс. Жаңа айтқандай, жасы 18-ден асқан, 35 жасқа дейін деген шектеу қоямыз, себебі бізге зейнетке шығу жасы 48 жас мөлшері. Сол себепті ол 34 жасында да келуі мүмкін. Дегенмен де әскери міндетке барған, болмаса бір Қазақстан заңнамасына сәйкес республикасының белгілі бір себептермен әскерден босатылған, яғни қызметке сапқа жарамды кандидаттар келуге болады. Мақсаты қандай жалпы осы жұмысқа қабылдау? Жұмысқа біз бірнеше кезеңнен тұрады жұмысқа қабылдау конкурсы. Алдымен кандидат келгеннен кейін біз әскери медициналық комиссиядан өту үшін жолдама береміз. Ол әскери қызметтік медицинадан өткен соң, жарамды болып өткеннен кейін бізге келіп, кейінгі құжаттарды жинайды. Содан соң біз физика жаңағы дене шынықтыру жаңағы несі нормативтерін қабылдаймыз ол қызметкерлерден. Содан соң ауыз-бауыз жаңағы жеке сөйлесу ол кандидатпен, яғни ол дұрыс таңдау жасады ма, жұмыс жасайды ма, әрі қарай деген сияқты. Содан кейін болды, қабылданады. Яғни кезеңдері. Қабылдау деп жатырмыз ғой, жалпы осы уақыт аралығында осы қабылдау қандай кезеңдерден тұрады? Осы туралы айтып өтсеңіз. Кезеңі ең бірінші әскери дәрігерлік комиссиядан өту қажет. Содан соң физикалық жаңағы дене тәрбиесінен физическая подготовка деп айтамыз, орысша айтқанда нормативтер тапсырады. Бұрынғы осы 11 шілдеге дейін осы жылдың тест тапсырған белгілі бір Қазақстан Республикасы заңнамаларына сәйкес, қазіргі таңда оны біз алып тастадық, шектеулер қойып, яғни тест тапсырмайды. Келгеннен кейін 35 күнге өрт сөндірушілерді біз жаңа оқуға арнайы бірінші алғашқы дайындықтан өтуге оқуға жібереміз, ал жүргізушілерді 2 аптаға жібереміз. Қазіргі таңда жалпы тапсырыс келіп түсіп жатыр ма? Қанша кандидат бар? Қазіргі таңда бізде 160 бос орын бар сержанттық құрамның ішінен. Соның ішінде міне 2 аптадан кейін конкурс басталады. 40 кандидаттың құжаттары тапсырылды. Қызығушылық қалай жалпы бұл салаға? Қызығушылық бар, но көбіне енді қазір әскерге жаңағы шақырту болып жатқаннан кейін көп біздің азаматтарымыз, жаңағы жұмысқа келетін кандидаттарымыз әскерге кетіп жатыр. Ақтолқын ханым, сөзіңіз аузыңызда, дәл қазір біздің арнамызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, мүмкін сауалы бар шығар. Құрметті көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, біз сізді тыңдап тұрмыз. Саламатсыздар ма? Сәлеметсіз. Қайырлы таң. Келіп отырған қонаққа сұрағым. Одақ кезінде мектеп оқушыларын жас өрт сөндірушілер отрядын құрастыратын. Қазір сіздердің сол мектеп оқушыларының жас өрт сөндірушілер отряды бар ма? Оны қай мектептерден көруге болады? Және солардан кандидаттары жұмысқа алынды ма? Рахмет сіздерге. Қазіргі таңда бұл тақырыпта жұмыстар жүргізілуде, яғни бізде жас өрт сөндіруші құтқарушы деген қазір отряд бар. Яғни біз мектеп оқушыларын әр мектеппен жаңа мектепке барып, біздің қызметкерлер, өзі осы өрт сөндіруші қызметкерлер, сол саладағы жүрген қызметкерлер барып, тәрбие сағаттарын өткізеді, тәрбие сағаттарына болмаса қатысады, өрт қауіпсіздігіне арналған тәрбие сағаттарын. Содан қызыққан осы біздің мамандықтың иесі боламын ау болашақта деген оқушыларды таңдап алып, ішінен
өрт сөндіруші, құтқарушы жасағына кіргізеді. Яғни бұл не деген спорт түрінен жаңағы сатымен жоғары өрлеу, жылдамдықта жүгіру, суды жаңағы өрт сөндіру жеңімен беру деген сияқты. Жаңағы өрт ошағына сөндірген кезде бізде жеңімен, өрт сөндіру жеңімен шашады ғой суды. Сондай жаттығулардан іріктеу алып, жаңағы нелерге шығады. Әр облыстардың жарыстарына шығады, сондай жасақ. Енді Ақтолқын ханым жаңа кезеңдерді айта өттіңіз, осында кезеңдерден тұрады. Егер де сол кезеңдерден өткен жағдайда бірден жұмысқа кірісіп кете ме? Жоқ, жаңағы айтқандай, өрт сөндіруші санаты бойынша келген кандидаттар 35 күн оқудан өтеді. Ол газ түтіннен қорғау жаңағы, бізде жаңа айтып өткендей, от ошағына, өрт ошағына суды қалай жібереміз, қалай кіреміз, қалай анықтаймыз деген сияқты жаңағындай кезеңдерден қалай өту керектігін үйретеді және де практикалық тәжірибелік тұрғыдан газ түтіннен қорғау жаңағы бізде қызметі бар. Арнайы бір орын сол Ақтөбе облысының Құршысай ауылындағы оқу орталығында орналасқан. Сол орталықтан өтіп қалалық өрт сөндіру бөлімдеріне, яғни тәлім тағылымдамадан өтеді, оған жақсы білікті жаңағы маманды тәлімгер етіп тағайындайды, содан соң барып ол дайын болғаннан кейін өздігінен өртке кіріседі. Керемет. Алдағы жоспар? Алдағы жоспар осы жұмысты әрі қарай өрбіту, Қазақстан жаңағы республикасының азаматтарын жұмысқа шақырамыз, бос жүрмей жаңағы біздің еліміздің тыныштығын, халқымыздың тыныштығын бірге сақтауға үндеймін, шақырамын. Тамаша, Ақтолқын ханым, арнайы уақытыңызды бөліп, біздің студиямызға келіп осындай тың ақпараттармен бөліскеніңізге мың да бір алғыс айтамын. Жұмысыңызға тек қана сәттілік тілеймін. Рахмет сізге. Құрметті көрерменіміз, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырамыз. Енді таңғы көңіл күйдің көтеріңкі болуы, ол әрине жағымды жаңалықтарға тікелей байланысты. Осы ретте арнайы өңірімізде қандай жаңалықтар болып жатыр екен, оны бағдарламамыздың тұрақты айдары таңғы ақпараттан бірге көрейік.